Мемлекеттік қызметшіні жұмысқа алу, шығару, кадрлық ауыс-түйіс, келісімшарт негізінде жұмыс істеуін іске қосу. Заңнамадағы осы және өзге де сұрақтарды департамент мамандары хромтаулық мемлекеттік қызметшілерге түсіндірді. Мұндай жұмыстар облыстың барлық ауданында жүргізіледі. Президент мемлекеттік қызмет туралы заңға өзгертулер мен толықтырулар енгізген жарлыққа қол қойды. Ондағы жаңа шылдықтар Хромтау ауданындағы қызметшілерге түсіндірілді. Атап айтқанда, жұмысқа орналасуда бірқатар жеңілдік бар. Әсіресе мемлекеттік қызмет академиясының түлектері ауылға барса, еш конкурсқа қатыспайды. Мемлекеттік қызмет академиясының түлектеріне жақсы бағамен аяқтаған түлектерге қазіргі кезде жекеленген мемлекеттік қызметке кіру конкурсқа қатыспай кіру тәсілдері қарастырылды. Сонымен қатар бүгінгі күні заңға енгізілген өзгеріске сәйкес 2022 жылғы биылғы түлектерге мемлекеттік қызметке конкурссыз кіру қарастырылуда. Осыған сәйкес мемлекеттік грант негізінде аяқтаған жоғарғы оқу орындарын аяқтаған түлектерге ауылдық және аудандық деңгейдегі төменгі лауазымдарға, оның ішінде бас мамандар, жетекші мамандар, вакантық орын болған кезде олар солай конкурсқа қатыспай қызметке тағайындалады. Ұлттық жобаларды іске асыруда келісімшарт негізінде жұмысқа қабылдауда жүргізіледі. Егер жоғары лауазымды шенеунік сенімді жоғалтса, президент шешімімен жұмыстан да шығарылады. Үлкен өзгерістер, ротациялық төлемдер қарастырылды. Ол бірінде мына басшы лауазымдар басқа өңірлерге ауысқан кезде мемлекеттік қызметтік пәтерлер болмаған жағдайда оларға сол төлемдер қазір мемлекет тарапынан қарастырылған төлеу. Сонымен қатар жаңа айтып кеткендей аудан әкімдерін сайлау кезінде заңға өзгерістер енгізілді. Мұндай түсіндіру жұмыстары алдағы уақытта да жалғасады. Айтып өтейік, Хромтаудағы кездесуге дейін Шалқар, Ырғыз, Әйтекебе аудандарында түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Айбан Обайна, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.